армысыз. Қазақ әдебиетіне 60-шы жылы келген толқын әдебиетімізге тұтас бетбұрыс әкелді. Әдебиетіміздегі ұлттық сананың қайта оянуы мен тарихи сананың жаңғыруына айрықша ықпал еткен тарихи процестің бел ортасында біз тағы да прозаик, драматург Әкім Таразиді көреміз. Осы буыннан кейін сен бұзған тұтас толқын әдебиетімізде тәуелсіздікке дейін де, одан кейін де болған жоқ. Белгілі қоғам қайраткері Мырзатай Жолдасбеков, жазушы драматург Әкім Тарази туралы Айқын газетінде осылай деп кесіп айтыпты. Бүгінгі мейманымыз Әкім Тарази. Әкім аға, қош келдіңіз. Жаңағы сөзді айтам. Сонда бұл үлкен сөз сияқты маған. 60-шы жылдан кейін ешкім келген жоқ дейді. Менің ұғымымда бұл бір тараптан бір сіздерге қарата айтылған әрі мақтау болса, әрі айыптау сияқты. Яғни кінә кімнен? Сол буынды тәрбиелей алмаған, сол буынды түлетіп шыра алмаған сіздерден емес пе екен кінә? Сіз не дейсіз? Әдебиетке келетін талантты әлгі біреулер сүйреп алып келеді деп жүреді ғой. Ол дұрыс емес. Өзі әр буынның келетін кезі болады. Біздің алдымызда осы бір көп деген жазушы ағаларымыз болды. Анау гиганттардан кейін. Бірақ соларға қарап түзелесіз ғой. Жоқ, солардың көбі заманның салмағын көтере алмай көбі кетіп қалды, белгісіз қалды. Оларға Сталиннің кезі еді ғой, Сталиннің соңғы кездері айтылатын сөздерін айтқызған жоқ, айтам деген сөздерін. Сондықтан ол бір кісінің барлығы жабылып мақтады. Таңертең келіп газетті алып, үйге келіп оқыған кезде барлық газет журналдардың бәрі Сталиннен басталатын. Сол ақындар, сол жазушылар барлығы әрине тура сол заманына анау үкімет басындағы адамға қызмет етті да, сонымен бірге кетті. Олардың кінәсі емес. Мүмкін бізден де талантты болған шығар. Біз әдебиетке 65-ші жылдар келдік. Шынында 65-ші жылдары Хрущевтің жылымығы деген бір кезең болды. Не жазады десек, еріктерің біледі деді. Сол кезде біз жазып қалдық та, көзге түсіп қалдық та, кейін ол кісі 5 жылдан кейін қайтадан қысты ғой бәрімізді. Аузымыз жапқызды. Бірақ біз бой бермей кеттік. Бір шығып алғаннан кейін. Біздің бақытымыз, заманымыз еркіндік беріп алып, кейін бізді тұсау сала алмай қалды бізге. Әдебиетке дер уағында келдік дейсіз ғой. Дер уағында келдік. Әдеби кезде келдік. Сонда осы сіздерден кейін мектеп қалыптаспауының бір себебі жағы цензура қыспақты айтуға бола ма? Біз келгеннен кейін қыспақ болған жоқ. Маған бір ой келеді. Бізден кейін бір буын келді. Бәрі университет бітірген, көбі КазГУ, Каспийден де келіп жатты. Ол буынның бір қателігі болды. Олар келе салысымен Алматыдағы немесе басқа қалалардағы редакцияларға, жиларға барып отыра қалды. Ол енді күн таңертеңнен кешке дейін жұмыс қой. Редакция деген тапсырма береді, оны орындау керек. Соныменен керемет кәдімгі екпіндеп келген жастарымыз ары кетсе 5 жылдан кейін анау күнбүгінгі қызметтің қызметшісі болып қалды. Соларға қызмет етіп қалды. Біздің күнделікті жұмыстың күйбеңінен шығалмады дейсіз ғой. Біздің бүгін мықты болатыны, біздің көргеніміз көп болды. Соғыс. Соғыс кезіндегі өмірді жаздық. Соғыстан кейінгі қиын кезеңді бастан кештік. Біздің тағдырымыздың өзі бізге жол ашты. Сіз туралы бір сұхбаттан оқығаным бар. Қоғамдық көлікпен жүремін. Қарапайым болғанды ұнатамын. Кезекте тұрғанды ұнатамын.
базарда халық арасында жүргенді жақсы көремін депсіз. Біздің қоғамда мұндай соншалықты қарапайымдылықты көтере алмайтын бір дерт бар. Яғни осы жазушы сонша жағдайы бола тұра, сонша дәулетті кісі бола тұра, неге әлденеге бұлданып бір қарапайым сынсыйды деген сияқты. Біз өмірге келгеннен кейін өмірдің қайнаған ортасында жүрдік дедім ғой. Сол қайнаған ортасынан келіп енді мен жазушылар одағына мүше болған екем, машина мінген екем, мен үлкен қызметтерде жүрдім. Киногерлер одағын 10 жыл басқардым Қазақстанның. Шәкен Айманов дүниеден өткеннен кейін. Одан кейін жазушылар одағының хатшысы болдым. Одан кейін де жақсы қызметтерде жүрдім. Сол себептен де сұрап отырмыз. Ондай бақуатқа, дәулетке қалу мүмкін еді ғой. Иә. Yeah. Бірақ мен өзімді жаңағыдай тәрбиелей білдім. Егер мен сөйтіп өмірден қол үзіп кетсем, шіреніп, мен алларымды алғанмын, лауреат болдым, тағы басқасы болды деп кетсем, мен жаза алмай қалар едім. Мен көруім керек, білуім керек. Мысалы, вокзалға барып отырам, аэропортқа кетіп қалам, жай киініп алам, үйдің маңайында да жай жүрем. Кейбіреулер келіп, жаңағы, әй, темекің бар ма деп келетіндер болады. Одан қорқпау керек. Тағдыр Алланың, Алла ғана тағдыр береді адамға. Қорқып жаңағы, ойпырай бірдеңе көрініп қалам ба, біреу маған қатысуды айтып қалам ба дейтін болсаң, онда сен жазушы емессің. Осындай тәубешілдікті, қарапайымдылықты бүгінгінің көп шенеунігіне, көп дәулеттіге үйрену керек сияқты, қалай ойлайсыз? Үйренсін, үйренсін. Көбі енді қызметінен айырылып қалам деп қорқады ғой. Бірақ елікпейтін сияқты, өйткені сіздің заманыңызда соғысты көрдіңіз, қиыншылықты көрдіңіздер. Ауыл азаматтар сіз жүрген сүрлеумен, сіз жүрген соқпақты көрген жоқ. Үйрене ала ма? Үйрене алмаса өзінен көрсін. Атыңыз неге әкім деп қойған? Атым Бурахан болды алдымен. Әкем жақсы оқыған кісі болатын. Ол кісі білген ғой Тараздағы түрк мемлекетін алғашқы. Құрғандардың бірі аты Бура, Бурахан. Сол Бураханның есімінен қойған болды. Қарахан емес пе? Бурахан деген болған. Оларды Қарахани дейді ғой. Анау кісі Бурахан болған. Содан үйдің қасында біздің бір татар кісі бар екен, әйел. Атын кім қойдыңдар депті, Бурахан депті. Ей, сендер неге қарап отырсың? Ертең мазақ болады ғой. Бұл, бұл, бұра, бұра деген. Оның да сен жақсы ат қойыңдар дейді. Соның айтты, айтыңшы қандай болады деп. Хаким болсын депті. Соның кейін алып енді жазған кезде әкім болған, сонымен кеттім. Әкім аға, сіз Алматыда тудыңыз, бірақ өскен жеріңіз, өскен өңіріңіз Тараз, Жамбыл өңірі, Әулиеата өңірі. Бірақ бүкіл қазаққа, бүкіл Қазақстанға ортақ жазушысыз, драматургсыз. Дегенмен осындай бір мерейтой болған кезде, сіздің шашпауыңызды көтеретін кезде қай өңір бірінші хабарласады? Қай өңір сіздің артыңыздан іздеуші болып келеді? Жамбыл ма әлде Алматы облысы ма? Мен енді біраз мерейтойларымды өткізбей қойған адаммын. Бір 50 жылдығымызда мысалы үшін өткізетін болып, бірдеңе болып жатқан кезде Сәкен Жүнісов, Қалихан үшеуміз бір қойды сатып алдық та, ненің жағасына, Елен жағасына көшіп кетіп қалдық қашып. Сол жақта өзіміз жаңағы қойды сойып, екі күн шашлық жасап, тойып біткеннен кейін қайтып келдік. Сіздің 40-50 жасыңызды атап өтуден, тойлаудан бас тартқан екенсіз. Бірақ жаңағы 75 жасыңыз бар, 80 жасыңыз бар, соларды атап өтуге келісім берген екенсіз. Енді Иманғали Тасмағамбетов өткізді өзі. 75-іміз 70 жасыңыз. 70 жасымды. Тағы да жағы қарапайымдылығын ұстап кетті ме әлде? Мен оны кісіге өткіз деген жоқпын. Әңгімелесіп шақырып отырғанда айтты, аға өткізем деді. Жарайды, өткізсең өткіз дедім. Сонымен 80 жылды енді бұны өткізбеймін деп жүргем. Тараздың әкімі Кәрім деген жігіт бар ғой, сол келіп аға өткізуіміз керек деді.
жарайды деп бардым. Айтып келгеннен кейін тағы да иманға өткіздім. Енді әдетте мерейтой деген бір есеп беру. Халықта әлде айтарым жоқ деген оймен жасамадыңыз ба, әлде басқа себеп болды? Өз табиғатымда бар, мен шуды көтермеймін, айқай шуды. Мысал үшін үйде отырамын ғой жұмыс істеп. Көптеген телефондарға жауап бермеймін. Анау табиғат деген жазушының табиғаты оңшалықты қалайды. Шақырасын жер көп. Мен солардың ішінен бармауға болмайтын деген бар. Кімдер ол? Мен менен жасы үлкен болса бар. Жалпы әдебиетімізде бір белгілі бір шығарма жөнінде сын айтуымыз керек. Бұл кекілжіңнен, осы әдебиетте туындап тұратын сондай текетірестен бойыңызды аулақ ұстау ма, әлде бір басқа себебі бар ма? Оның себебі мен «Казахстанский правда» деген газетте, орыс тілінде газетте жаздым. Қазақстанда 770 жазушы бар мүшесі, жазушы одағы. Соның сіз қаншасыншы орындасы деді. Мен сұрақ қойып отқан. Тілші мен айттым, сол 770 болатын болса, мен 771-шімін. Сол маған жетеді. Ол көзің тірісінде сен кеудеңді қанша қақпа, оған қарамайды. Болашақ бұғын сенің шығармаң татый ма оқуға, татымай ма, соны мен есептейді. Мен өзім өте сын көзімен қарайтын адамын. Мен өзім шығармаларының құнын білемін. Білемін. Сондықтан да мен іштеңеге саспаймын. Сізді сынайтындар көп болар? Баршылық. Есіп кететіндер бар, қағып кететіндер, бірден ғылатындар бар, іліп кететіндер бар. Олардың көпшілігі неге екенін білмеймін, өзімнің сол замандастарым. Өзіңіздің ішкі бір рухани Бүлкілбай атты сыншыңыз бар. Иә, ол аямайды мен. Сол сыншыңыз қазіргі таңда не дейді? Сол Бүлкілбайды мына халыққа таныстыра кетсеңіз. Ол енді менің ойымнан шығарған кейіпкерім ғой, Бүлкілбай. Кейіпкер болғанда мен нелерімде, шығармаларымда аз ол кездесе, аз кездесе. Бірақ ана өзім өмірде соған неттім, бірінші шығарып алдым. Ол мені сынайды да жүреді. Қандай критерийге сүйенеді? Мен мақтанып, кейде бір мақтанып кетеді ғой адам. Таңдайсып кететін кезімде сонда, ей, әкім, асып басып кетпей ұят болады. Деп мені ол қатты сөздер айтады маған. Яғни ішкі дауысыңыз? Иә, мына жұрттың көзінше оның айтатын сөздерін айта алмай отырмын. Демек қатты сынайтын болып тұр ғой? Қатты сынайды. Мен өзім күнделіктерімде Бүлкілбай болып өзімді сынаймын қатты. Бүлкілбай былай деді, Бүлкілбай былай деді деп, өзі күнделігім Бүлкілбай мен әкім Таразидің екеуінің күнделігі. Бұл қасиет сізге кімнен дарыған? Жалпы біреуден адам үлгі алады ғой. Мен ойлаймын, атам Әшім Дамылладан, әкем Құрайдолла, Ұртай деген кісі. Сол кісіден келген болу керек деп ойлаймын. Екеуі де өте қарапайым еді. Әшім Дамылла бүкіл әулетау өзінің бас дамылласы болып тұрған, қазір шенді басқа шығатайды ғой бәрін. Мен Бүлкілбайды сынағанына ризамын, себебі басқа біреу сынаса кім біледі ғой, төбелесіп қалуы мүмкін ғой. Ана өзінің өзін сынап отырғаннан кейін, Бүлкілбайын сынап отырғаннан кейін тәуба деймін. Бірақ кейде осы Бүлкілбайды бекер тыңдаппын ау, мына тарапта мен былай жасауым керек еді деген сияқты дүдамал ойларыңыз бола ма? Мен еш уақытта өкінбеймін. Кейде ойлайды ғой адамдар, ой, сөйткенімді айтады ғой, сөйткенде мен бүйтетін едім, мен сөйткенімде мен министр болып кететін едім дейді ғой. Оның барлығы білместіктен. Мен жазушы прозаик ретінде де өкінбеймін жазған шығармаларыма. Кино драматург ретінде де жазған шығармаларыма өкінбеймін. «Тұлпардың ізі» деген классикалық фильм бар, Мәжит Бегалин түсірген. Соның авторы, Мәжікенге мен керемет құрметпен қарайтын едім. Осы күнде де басы емін, себебі мен қалай жаздым, содан бір сөзімді бұзған жоқ, түсіріп шықты.
Кейін қараш қараш деген сценарийім болды менің. Онда да Нарымбетов режиссерім. Ешқандай қиянат жасаған жоқ. Осы тарапта қазіргі жас режиссерлермен ойыңыз ортадан шығып, бір мәмілеге келетін кездеріңіз бар ма? Жас режиссерлерге мен әлгі өзі пьеса жазып, өзі қоятындарға қарсымын. Сайтындар көп. Өзі сценарий жазып, өзі қоятындарға мен қарсымын. Режиссер деген жақсы атақ қой. Немдегі оны? Оған сценарист қосу керек. Айтсын, маған жазып бер десін. Қазір талант жастар көп, жазып береді. Бір тараптан аға буынның жазғанын мына кейінгі толқын түсінбей сол тараптан да сызып тастауы мүмкін. Бұл бір буындардың текетіресі деген болса, ол жасына қарамайды қарағым. Жаным жас, әлі ойым жас. Өзім қартайып отырмын деп ойламаймын. Жалпы 80 жастағы 80-ден асқан адамды не мазалайды екен деген менің көкірегімде де сауал туындайды. Сізді қазір не мазалайды? Не мәселенің азабына түсіп жүрсіз? Мені қазір ештеңе мазаламайды. Мен кейде әрине бір ойшыл адам уайымшыл келеді дейді ғой. Қазір кезің болды ғой. Мен қазағымның болашағын ойлап кететін кезім бар. Не боламыз деп. Басқа халықтар өте пысық. Орта Азияның өзін алғанда өзбек пысық, түркмен пысық, тәжік пысық, қырғыздың да жатып атар мінезі бар. Қазақ өзінің жері қалай екен болса, мінезі солай, асықпайды. Заман ертең ешкімді еркелетпейді. Соған кәдімгідей қиналып жүрмін. Енді 80-ге келдім, қария болдым демей, күндіз-түні жазып жатқаныңыз байқаймыз. Сол қуатты, сол шабытты қайдан аласыз? Бұл тектен келетін табиғи қуат па, әлде басқа себептер ме? Әлде жұбайыңыздың көңіліндегі мәселе ме? Енді біздің өзі Роза екеумізді жазушымыз ғой. Ақылдаса айтып отырамыз, әдебиет туралы сөйлесеміз. Мен әдебиет жасқа қарайды деп ойламаймын. Толстой ең өзінің керемет шығармасы Хаджи Мұрат 82 жасында жазды. Сондықтан ол әлгі қартайдым, қайғы ойладым деп Абай айтқанда ол күйініп заманына күйініп айтты ғой. Жасына бір күйінген жоқ. Демек сізден әлі сондай бір сом туынды күтуге болады ғой? Енді Алла жаратқан иеміз мүмкіндік беріп жатса жазып жүрмін. Әлі басылмаған бір кітабым бар қазір. Жиналып қалды 2 жылдан бері. Енді шығарманы жаңағыдай балаға теңесек, ертең Тоқсанбай, Жүзбайлар туындауы мүмкін ғой тағы. Аспан айланып жерге түскен күн деген бір шығарманы кітапты дайындап, әзір баспаға әзірлеп отыр. Сұрап отырған баспа бар. Шарт жасап, өздері ұсыныс жасап отқандар бар. Енді сізді әкімаға айыптайтын да бар. Мен жазушының екі түрі болады ғой. Біреуі жаңағыдай қоғамдық мәселеге үн қосып, жаңағыдай белсенділік танытып, әрі шығармасын жазып, сондай бір саяси жұмыстармен айналысатын жазушы. Бірақ сізді сол қатардан көре қоймаймыз. Осындай айыптауларға не деп айтасыз? Мен өзім жария етпеймін. Ал мысалы үшін біреуін ғана айтайын. Мен Нұр Отан партиясының кеңесінің мүшесімін. Ешкімге айтпаймын мен оны. Солай едім мен, былай едім демеймін. Жиналыстарға қатысам, сөйлеймін, айтамын ақылымды. Бірақ мәселен түйткілді мәселелерге мына хатқа қол қойыңызшы деп алдыңызға келсе, бас тартасыз. Одан бас тартамын. Себебі ол дұрыс емес. Баяғыда бір жазушылар бірігіп қол қойған Алматыда жүрген кезінде. Соған қатты өкіндім. Себебі кейін текстің бәрін өзгертіп, биіктегі қызметкерлерге қарсы пайдаланды біздің қолды. Мәні майысып шыға келген ғой. Не? Мағынасы. Мен оның кейін ұялдым өзім, ұялып қалдым. Содан кейін өзім серт бердім.
ешкімге қол қоймаймын, ешқандай хатқа. Айтатынды менде айтып жүрген ешкім жоқ. Қазір сынайтын, менде сынап жүрген ешкім жоқ. Маған ешкім ренжімейді, себебі мен таза ниетпен айтамын. Айтамын, кәдімгі сынайын. Мен сыларды сынап жіберемін дейді. Бірақ олар ренжімейді маған. Яғни демек, сынды мүлдем айтпайды емес, айтасыз арасында. Айтамын. Кезі келеді, айтамын. Кезі келсе, айтуға тиісті болып тұрсам, айтамын. Жаңа газеттерден де айтамын. Әсіресе орыс тілді газеттерде мен сынды көбірек айтамын. Себебі қазақ газеттерінде психология басқа. Ешкім ренжімейді маған. Шындықты айтқаннан кейін ренжуге қақысы жоқ деп ойлаймын. Осы психологияның басқа болуына не себеп? Енді ұлт болғаннан кейін біздің қазақтың әлгі менталитет дейміз ғой, рухани келбеті бөлектеу. Біз далада өскен халықпыз. Далада туғанбыз, далада жүреміз, далада өсеміз. Асықпаймыз жақтық. Басқалар үшін асығу. Орыс асығады. Өзбек асығады. Себебі тұрмыстары сонда. Алып қасам, жұлып қасам, жеп қасам. Қазақ асықпайды, себебі түп айланып бәрбір маған келеді дейді. Бұл адам қазақтың ең жақсы қасиеті. Сондықтан да қазақ қауымында мына өсек аз. Бірін-бірін құлату деген аз. Біреуін-біреуі өлтіріп тастау деген бәле мүлде жоқ деп болады. Дүние үшін, қызмет үшін. Басқа халықтарда ол бар жетіп жатыр. Біз кең халықпыз. Байсалды халықпыз. Соған мақтанамын. Әкім аға, ұлттық арнаның төріне келіп, салихалы әңгімеңізбен бөліскеніңізге сізге рахмет айтамыз. Есен саулықта, жүздескенше.